Астанада мүгедектерге арналған мектептің жедел сатысы тар, ал темір жол вокзалындағы пандустар ыңғайсыз. Нұр Отан партиясы кедергісі жол жобасы аясында әлеуметтік нысандарды аралап, олардың әлі күнге дейін жарымжан жандар үшін ыңғайсыз екенін анықтады. Ал жауаптыларға енді ескерту жасалмақ. Тексеріс барысын тілшіміз Дариға Ташенова көріп қайтты. Ыдырыс Сәдуақасов бүгінгі тексеріске шыққан топтың белді мүшесі. Ол мүмкіндігі шектеулі азаматтарға жасалған жағдайдың барлығын өзі қадағалап шықты. Ыдырыс ағайдың айтуынша қаптатып салынған пандустардан пайда жоқ, себебі онымен көтеріліп түсу ыңғайсыз және халықаралық стандарттарға сай емес. Салынған пандустардың 80%-тары өте жаңа норматив салынған. Уклон дейміз де, мына көлбеулігі келмейді биік. Біздерге былай норматив бойынша 8%-тан артық болмау керек. 8%. Міне мына тұрған пандус 10%, 12 сантиметр. Мына орда көріп отырсаңыз, мына жайып отқан колеса бойынша дөңгелек шығып кетті үшін мына жағында 5 сантиметр биік бортик сияқты болу керек те, мен дөңгелегім мына құлап кетуі мүмкін. Мамандардың айтуынша, бұл олқылықтарды жойып, әлеуметтік нысандарды қалыпқа келтіруге болады. Бірақ оның құны бөлек әңгіме. Негізінде пандустарын жөндеуге болады. Олардың пандустарын 65 мектептікін жасаған, бірақ кішкене кемшіліктері, аздаған кемшіліктері бар. Оның кемшіліктері жөндеуге мүмкіндіктері бар екен. Мектептің алаңы да алдындағы барлығы оған мүмкіндік береді. Это очень дорогостоящее, скажем так, оборудование. Вот, что можно сделать? Арнайы комиссияға ел депутаттары жетекшілік етті. Олар барлық нысандарды мұқият қарап шығып, жауаптыларға ескерту жасады. Енді олар көргендерін сарыпқа салып, ұсыныс дайындайды. Және де осы ескертулердің назарға алынып, олқылықтардың жойылуын жіті бақылайтынына сендірді. Все замечания, которые сегодня выявили эксперты, біз сарапшылар анықтаған барлық ескертулер бойынша ұсыныстар жасап, нормативтік базаны өзгерту керек болса, оны парламентке енгіземіз. Стандарттарды өзгерту қажеттілігі туындаса, үкіметке жолдаймыз. Ал осы олқылықтарды жою үрдісін сапалы жүргізбегендер жауапқа тартылады. Нұр Отан партиясы қаланың 700 нысанын осындай тексерістен өткізбек. Шара ағымдағы жылдың 90 айына дейін жүргізіледі. Ол тек Астанада емес, еліміздің барлық өңірлерінде өтеді. Ал соңында елбасының мүмкіндігі шектеулі азаматтардың өмір сүру жағдайын жақсарту тапсырмасының орындалу қорытындысы жасалады. Дариға Ташанова, Жандос Битабаров, Астана.